12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Мемлекеттік қызметкер қандай болу керек? Олардың ұсынатын қызмет сапасына көңіліңіз тола ма? Мемлекеттік қызмет туралы жаңа заңда қандай өзгерістер мен толықтырулар бар? Қазіргі таңда қоғамның дамуына үлкен кедергісін келтіріп отырған сыбайлас жемқорлықты жоюдың қандай жолдары қарастырылуда? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Астана қаласы бойынша департамент басшысының орынбасары Жылқышиева Жазира Жақсылыққызы. Студиямызға қош келдіңіз, Жазира Жақсылыққызы. Мемлекеттік қызмет істері, сыбайластық жемқорлыққа қарсы деген сөздерді естіген кезде біздің қоғамда бір өзі бір түсініктер бар қалыптасқан. Мемлекеттік қызметкерге тән бір әдептер бар, олардың өзіне тән міндеттері бар. Мемлекеттік қызметкер туралы айтыңызшы, оның міндеттері қандай, жалпы қазір атқарылып жатқан жұмыстар қандай, осыдан бастасақ сұхбатымызды. Өздеріңізге белгілі, елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының 5 институционалдық реформаның бірінші реформасы ол кәсіби мемлекеттік аппаратты қалыптастыру. Сол реформаны жүзеге асыру үшін бірнеше заңдар қабылданды. Оның ішінде айта кету керек, 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап іске қосылған мемлекеттік қызмет туралы жаңа заң, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң және де Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі. Осы үш нормативтік құқықтық акт негізінде айта кету керек, бізде мемлекеттік қызметтің реформалау жүзеге асып келеді. Әлі күнге дейін ол жүріп жатыр. Кезең-кезеңмен жүзеге асып келеді, бірақ айтуымызға болады, кәсіби мемлекеттік аппаратты құру үшін біршама жаңалықтар енгізілді. Меритократия қағидасы дейді. Ол төменнен мемлекеттік қызметке төмен лауазымнан келіп, сатысымен өсу мүмкіндіктері. Және де мына командалық ауысу. Мысалы, бір министр немесе әкім ауысса, бүкіл бұрын команда болып барлығы ауысып кетіп, және де бұрын жасап қызмет жасап жүрген азаматтар үшін ол өте ауыр жағдай, енді жұмысынан айырылады, басқа да жағдайлар болып жататын. Айта кету керек, осы заң қолданысқа енгізілгеннен бері бұндай командалық ауысушылық 18 есе төмендеді. Қазір ондай жоқ, өйткені осы командалық ауысу неден шықты? Жалпы бір басшылық қызмет айналасындағы адамдармен тез тіл табысып келесі ортаға бейімделу қиын ба, жәлде біздің мемлекет? Жоқ, мысалы бұрын енді заңда ол қаралмағаннан кейін, мысалы бұрынғы заң бойынша алсу тәртібімен бара беретін. Әрбір мысалы басшысы өзінің мына әр лауазымға біліктілік талабына сәйкес келсе келісім алады да агенттіктен, қызметке тағайындай беретін. Қазір ондай келісім деген жоқ, ол міндетті түрде конкурс өткізеді, оның барлығы жариялы түрде өтеді, және де конкурстың өзі үш кезеңі бар. Сондықтан да ондай командалық ауысушылыққа жариялы талаптармен шешіледі, иә, бұл қаулы қойылды десек болады. Енді оның себебін айтатын болсақ, мүмкін әрбір басшы мысалы өзінің қарамағында қызметкерлерге үйреніп қалады. Мүмкін оның шығу сөйлеу дейді, басқа да бір әдістерін оның барлығын мүмкін қарамағында адамдар оның барлығын біледі. Енді ол жерде айтуға болмайды, бұның барлығы жаңағы сыбайлас жемқорлыққа байланысты деп. Мүмкін тек ол заңмен бұл реттелмегеннен кейін, ондай жағдай жасалып тұрғаннан кейін жасалған дүние шығар. Ал қазіргі таңда бір қазір жетістігі, осы реформалаудың жетістігі осы. Нәтиже бар. Және де мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң, ол бірінші рет қабылданып отыр. Бұрын күрес сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңда мына салдарымен емес, себебімен емес, мына бірден болған жағдайдан кейін тудырушы себептермен күреседі, иә. Ол мен күреспей, бірден жаңа жағдай болғаннан кейін оның шара қолданып жатады. Жазалау жағы басым. Ал мына жемқорлыққа, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң деген ол бірнеше осындай болдырмау жөнінде бірнеше шаралар қабылданады. Оның енді барлығын алып айта берсек ұзақ болуы мүмкін, бірақ бір жаңағы шарасын айтайын, мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру.
ол қазір басым бөлігі соған беріп жатыр. Мына азаматтарға, жалпы тұрғындарға түсіндіруіміз мүмкін бұрын аздау болған шығар. Қазір енді заңның қандай тармақтарымен жазаланады, қандай жағдайда, мысалы, параны берме, параны алма деген үлкен акция жүріп жатыр. Оның барлығы не үшін? Мына қарапайым азаматтарға, оның ішінде мемлекеттік қызметтегі мынау басшы лауазымда жүрген азаматтардың өзінде түсіндіру жүріп жатыр. Ол үлкен сондай бір бөлігі. Және мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг дейді. Ол мысалы қай салада басым, не үшін, қандай себептер бар оған? Оған мына заңды түрде, мысалы, біздің агенттіктің, оның аумақтық департаменттері осыған мониторинг жүргізіп жатыр. Ол не үшін? Өйткені анықтауымыз керек. Мүмкін бұл енді үш бағытта негізі жүреді. Ол бірінші мына басқару кадрлық жұмыстағы сыбайлас жемқорлыққа тәуекелдер бар. Екінші, мына нормативтік құқықтық актілерде мүмкін біріне бірі қайшы келетін тармақтар бар ма, соған мониторинг жасайды. Және де үшінші, мына қызмет көрсетуді, жасырын қызмет көрсету деген бар. Мысалы, бізде 746 мемлекет қызмет көрсету реестрда тізілімде негізі үкіметтің қаулысымен бекітілген бар. Ол әрбір, мысалы, мемлекеттік орган болсын, мекемелер көрсететін қызметтер, оған арнайы регламенттер бар, арнайы өзінің қағидасы бар. Ал кейбіреу қызметтер мүмкін жасырын түрде, ол әлі нормативтік құқықтық актілерде ол жоқ шығар. Соның барлығына мониторинг жүргізіп, талдау жүргізіп, және де бұл талдауды жалғыз, мысалы, агенттік жасамайды, оны міндетті түрде сол мекемемен бірге жасайды. Осындай алдын алу шаралары басым. Мемлекеттік қызметкерлердің әртүрлі жолдармен тұтқындалып жатқанын көзіміз көріп жатыр. Енді негізгі себеп олардың әлеуметтік толық қамтамасыз етілмеуінен бе, әлде бұл санасының жетілмеуінен бе? Енді негізі сыбайлас жемқорлықтың бірнеше болуының бірнеше факторлар бар. Ол енді әлемде барлығы зерттелген дүние. Енді қысқаша айтатын болсақ, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, мына жалақының төмен болуы деп. Жасаған қызмет пен оны алатын жалақы екеуі сәйкес келмейтіні көп жағдайда. Мысалы, біз мынау жаңа жобаны іске асырып жатырмыз, Астана адалдық алаңы дегені. Сол жобаның бірде бір соның тармағы, сол бойынша біз қазір талдау жүргізіп, барлық жан-жақты салалар бойынша жүріп жатырмыз талдауды. Не үшін? Мысалы, экология департаментінің жетекші маманының айлығы 60 мыңға жетпейді. Ал ол мынау әрбір тексерген компанияларға, үлкен ірі компанияларға оның салатын айыппұлы 1 миллионнан астам. Одан да көп, мүмкін миллиард шығар. Сонда ол, мындай қараңыз, ол сондай айлықпен 1 миллиардтай, 1 миллионнан астам айыппұл салып жатқанда оған қандай тәуекелдер бар? Негізгі себеп, яғни жаңағы айлық мәселесінің толық шешілмеуі. Толық шешілмеуі мүмкін. Және де көп жағдай, енді қазір өте жаңа заң қабылданғаннан бері, және агенттіктің өзінің қазір өздеріңіз көріп жатсыздар, жан жақты мына қоғамға енгізіп, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру жағдайы қолға алынғаннан бері бұндай фактілер азайды деп айтуға болады. Мүмкін енді әр адамның ол сана сезіміне де байланысты шығар, бірақ айту керек, қазір Қазақстан Transparency International деген өзі халықаралық сондай әлемдік сыбайлас жемқорлыққа қарсы барометр бар. Сол бойынша Қазақстан осы 2017 жылдың қорытындысымен 131-ші орыннан 122-ші орынға түсті. Ілгерілеу бар, оның барлығы осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы осындай алдын алу шараларын алғандықтан. Және де осы пайдаланып айтып кетейін, қазір агенттіктің Маңғыстау облысы әкімдігінің, Астана қаласы әкімдігінің және мына юстиция әділет министрлігінде факторлы балдық шәкіл ретінде қазір жаңа пилоттық негізінде осы айлық жалақымыз көбейтіліп отыр. Енді оны жылдың аяғына дейін көреді, қалай ол қандай нәтиже береді, және де мүмкін егер де барлығы жақсы іске асып жатса, мүмкін жылдың ортасында бір өзгерістер енгізу керек болатын болса, ол үшін үлкен жұмыс тобы бар. Егер де жақсы барлығы іске асып жатса, онда барлық мемлекеттік қызметшілер қазір біздің жалақымыз екі еседей жоғарылады. Соның ішіне айта кету керек, мына төменгі лауазымдардың жалақылары едәуір көбейді.
бұл міндетті түрде өз әсерін тигізеді. Енді мынау Астана адалдық алаңы деген үлкен бір жобаның басталғанын көзіміз шалып қалып жатыр. Бұл жайдан жай жоба емес, біздің өзі атының өзі айтып тұр. Астана деген сөзбен адалдық деген сөздің өзінің астасып қабысып тұруы, бұл да бір пилоттық жоба сияқты. Енді бұл агенттіктің біздің Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі төрағасының Алик Жатқанбайұлы Шпекбаевтың және де Астана қаласы әкімі Әсет Өрентайұлы Исекешевтің екеуінің бірлескен жарғыға қол қойылды 7 ақпаннан бастап. Бұл жоба 7 бағыт бойынша жүріп жатыр. Бұның тіптен жаңағы қойылған атауына дейін қараңыз, енді өзіңіз айтып кеттіңіз, Астана адалдық алаңы. Жалпы адалдық деген мынау ең қасиетті ұғым десек болады. Адалдық, тазалық, сондай жұмысына, еліне адал, досына адал, бір сондай үлкен кең қасиетті сондай ұғым болғандықтан біз осы тақырыбында жобаның атауын да өстіп алдық. Енді алаң ол түсінікті, Астана не нәрседі болса да, қандай жаңалықтар, қандай жаңашыл бастамалар болса, оның барлығы Астанада болу, ол заңдылық деп есептейміз. Өйткені елбасының төл туындысы Астанада, қаншама бұл жерде де мемлекеттік қызметшілердің басым бөлігі осы жерде, мысалы 9,5 мыңдай мемлекеттік қызметші жұмыс атқарады. Ол тек мемлекеттік әкімшілік саяси қызметшілер, мына құқық қорғау органдарда қаншама мемлекеттік қызметшілер бар. Жалпы айтатын болсақ, Астанада қаншама қазір ақпараттық технологиялар дамып, қаншама өзі жобалар іске асып жатыр. Бұл жерде жүргізу ол заңдылық деп есептейміз. Және де мына 7 бағыттан тұратын, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, қандай сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдері бар, ол бірінші соның барлығын зерттеп те жатырмыз. Жоба кеңсесі құрылды, ол агенттіктің және әкімдіктің қызметкерлері бірігіп, қазір енді өзім жобаның жетекшісімін, әкімдікте бізге бөлінген кабинеттер бар, оның барлық байланыстарымыз барлығы жарияланды. Сарапшылар қоғам бар, сарапшылардың тобы да 16 адам бізге кіріп отыр. Оған кез келген азамат, белсенді азаматтар оған кіре алады, және де олар біздің жұмысымызды байқап отырады. Бұл бағыттардың негізгі бағытын айтатын болсақ, негізгі мақсатымыз мына тұрмыстық жемқорлықты жою. Тұрмыстық деген мына қарапайым азаматтардың арасында пара беру, пара алу, сондай мәселенің барлығын біз негізгі түп тамырмен жоюымыз керек. Енді бұл жоба негізі 3 жылға арналған. Бірақ біз осы әлеуметтік жоба ғой. Бұл енді әлеуметтік жоба дегенде бұл жерден ешқандай қаражат жоқ. Бұл өзіміздің екі агенттікпен қосымша атқара беретін жоба. Қосымша атқаратын жоба, бірақ бұл жерде нақты мақсаттары, нақты уақыты белгіленген. Мысалы, біз нәтижелері нақты. Да, бірінші жарты жылдықта бұны Астана қаласында іске асырамыз, және де қандай да жақсы тәжірибенің барлығын жинақтаймыз, оны басқа аумақтарға, басқа аймақтардың бәріне таратамыз. Енді бұл жердегі негізгі мақсат Астананы қолайлы орта қалыптастыру. Ол кедергісіз қызметтерді алу мүмкіндіктерін жасау азаматтарға. Мысал үшін, қандай кедергі? Мысал айтайын. Бір терезе арқылы халыққа қызмет көрсету орталығы бар, иә, ол енді біраз жылдан бері өзінің іске асып, өзінің жақсы тәжірибесін, жемісінің нәтижесін беріп жатыр. Алайда бірталай қызметтер әлі сол мемлекеттік органдарда көрсетіледі. Ол неге азамат бар мемлекеттік қызметшімен қарым қатынасты болу керек? Ол жерде барып оған тікелей сөйлескеннен кейін кезекке тұру керек, және де енді бұл жерде адам факторлары бар. Ал егер де ол бір халыққа қызмет көрсету орталығына барса, ол жерде тек құжат өткізеді, сосын бір 5 күн или өзінің белгіленген уақытта, неге мемлекеттік органда бекітілген құжаттарды ол тек алып кетеді. Ал неге біз оны барып мемлекеттік органға бару керек? Соны зерттеп жатырмыз. Мысалы, ондай қызмет көрсетулердің барлығын мүмкін халыққа қызмет көрсету арқылы, немесе электрондық цифрлық қолтаңба алсаңыз, мына үкіметтің порталы бар, ЕГОВ, сол арқылы қызмет ала бересіз. Оның тіптен оған да қажеті жоқ. Қазір енді мынау айтып жатырмыз, барлығын цифрландыру, мына электрондық үкіметке электрондық порталдар арқылы жұмыс жасау деп. Соны да біз ілгерілетуіміз керек. Оның себебін қарауымыз керек. Және де қазір мына халыққа қызмет көрсететін көп жағдайда емханаларда жағдайды жөндеу.
неге азаматтар өзі науқас азамат келіп кезекте ең өзекті мәселелердің бірі қазіргі соны біз қазір зерттеп түбегейлі шешкіміз келіп жатыр. Енді оған білім денсаулық сақтау саласы, жалпы барлық әкімдіктің салалары бұған өздерінің енді жұмыстарының нәтижесін көреді ғой. Және де мына арыз шағымдарды азайтуға жұмыс жасауымыз керек қой. Сондықтан қазір түсіністікпен жұмыс жасап жатырмыз, бастап кеттік. Осы Астана қаласында 3 емханада оны бастапқы көретін боламыз. Сонан кейін енді тиісті қаражат керек болады. Оның барлығын біздің мына сарапшы тобымызда мәслихаттың депутаттары да бар. Біз енді олар өздерінде белсенділік танытты бір жағынан, екінші жағынан мәселені бізден көрі олар жақсы біледі. Олардың өткені енді қолдаушылары, олардың артында тұрғындар тұр. Сондықтан біз оларды осы сарапшы тобына кіргіздік. Енді осы мемлекеттік қызмет жалпы енді қайсы айналып келгенде де елдің үлкен дамуына, Қазақстанның өрге шығуына, әлемнің алдында таныған алпауыт мемлекеттердің қатарына қосылуына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбегі ұшан теңіз. Көп жағдайда осы айтылатын сөз біз үшін елбасының сенімі үлкен қымбат, елбасының сенімі біз үшін бағалы деп жатады. Сіз өзіңіз жалпы осынша жұмыс тәжірибесіңізде елбасының сенімі дегенді қалай түсінесіз жалпы? Енді барлығымыз мемлекеттік қызмет деген басқа қызметке, басқа салаға қарағанда ерекшелік бар. Ол үшін мысалы арнайы өзінің заңдарын білу керек, арнайы сатыдан өту керек, ант қабылдадық, сыбайлас жемқорлыққа мына шектеулер қабылдадық. Сондай бірден келіп мысалы құжатымызды өткізіп тағайындалған жоқпыз. Оның сатымен өттік. Және де жаңа меритократия дедім, өзі төменнен бас маман лауазымынан бастап осындай үлкен дәрежеге жетудің өзі әрбір қызметте 2-3 жыл өтіп барлық қиындықтарын қызық барлық кезеңдерден өткеннен кейін мысалы мен ойлаймын, жастарда да сондай сезім болады. Енді жасап жатқан барлық осы мемлекеттік қызмет, ол біз елбасының саясатын жүргізуге ол міндеттіміз. Елбасының қабылданған мысалы мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыруға біз міндеттіміз. Ана заңның барлығына өзіміз білеміз, енді елбасы қол қояды. Сондықтан біз соның саясатты жүргізуге ол ең басты біздің міндетіміз. Және де жаңа 100 нақты қадам ұлт жоспарының өзінде 5 институционалдық реформа болса, соның бірінші реформасы мына мемлекеттік кәсіби аппаратты қалыптастыру. Өйткені кадрлардан барлығы байланысты. Келесі мысалы заңның үстемділігі, экономикалық өсу, барлығы да ол сол кадрға байланысты. Кадр саясаты үлкен. Сондықтан кадрлар, мемлекеттік аппарат мықты болса, кез келген мәселе, кез келген реформа жүзеге асырады. Сондықтан ойлаймын, мемлекеттік қызметке келгенде де әр адам өзінің мынау жүрегінің қалауымен ары қарай осы елдің шамалы болса да бір елдің өсуіне, өркендеуіне өз үлесімді қосам деп келеді. Сондықтан енді мына мемлекеттік қызметшілерге артылған жүк ауыр бір жағынан, екінші жағынан өте қызық. Мына мемлекеттің дамуына өзіңнің үлесіңді қосып, одан кейін нәтижесін көргеннен кейін ол қаншама енді адамға ерекше сезім болады, сабыт сыйлайды. Сондықтан мен ойлаймын, біз барлығымызда осы елбасының жүріп жатқан саясатын тиісті деңгейде жүргізуіміз керек, берілген бізге сенімді ақтауымыз керек. Сондықтан осындай енді қызметті жасауымыз керек деп ойлаймын. Біздің халықтың ұғымында тек қана ауылда дархандық, кеңдік, жомарттық деген ұғымдарды ауылмен байланыстырады да, қаламен кей жағдайда осы бір кейбір ұғымдарды қаламен байланыстырады. Енді мынау әл-фарабидің трактаттарында да қайырымды қаланың тұрғындары дейді ғой. Негізі жаңа өзіміз айтып отқан Астана адалдық алаңы, осы сенім, үміт, қайырымдылық, гуманизм деген нәрсе біздің қаланың да басты ұстанымы болу керек. Осы жолда сіздердің атқарып жатқан ұшан теңіз еңбектеріңізге алдағы уақытта жеміс тілейміз. Рахмет. Біздің арнамызға келіп мемлекеттік қызметтердің әдептері, міндеттері, болашақтағы өзінің алдағы қойып отқан жоспарлары туралы үлкен сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Сіздерге де шығармашылық табыс, жұмыстарыңызға сәттілік, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Аман болыңыздар. Рахмет үлкен. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.